саламатсыздар ма? Бүгінгі қарастыратын дәріс тақырыбы айдалы интегралды ортасы мәліметтер типі. Қарастыратын жоспардағы сұрақтарымыз айдалы интегралды ортасы, мәліметтер құрылымы және типтері, операциялар және логикалық операциялар, айнымалылар және өрнектер. Ең алдымен біз бұл пән мақсатын анықтап алайық. Біздің пәннің атауы Python программалау тілі деп аталады. Пән мақсаты осы Python программалау тілінің негіздеріне үйрету және қосымшалар құруға дағдыландыру. Python программалау тілі қазір заманауи программалау тілдеріне жатады. Негізгі программалау парадигмасы объекті бағытталған программалау мен функционалды программалауға арналған. Енді кез келген программалау тілі өзінің алфавиті, синтаксисі және құрылымы болады. Біз бүгін осы сұрақтарды қарастырамыз. Python программалау тілін алғаш рет 1991 жылы голландық программист Гвидо ван Рассум құрды. Және бұл тілдің өзінің ресми сайты бар. Осы ресми сайттан біз Python программалау тілін жеңіл жүктеп және құрып алуымызға болады. Python программалау тілін құрып алғаннан кейін, Python программалау тілін құрып алғаннан кейін бізде екі осы айдалы интегралды ортасы құрылады. Осы айдалы интегралды ортасының бізде екі беті бар. Бұл командалық қабықша беті. Бұл жерде команд программалар үзінділері орындалады. Программалар үзінділері орындалады. Және бұл орта Perl орта деп аталады. Perl орта деп аталады. Екінші беті бұл редакторлар терезесі. Бұл бет untitled деп аталады. Untitled беті. Бұл жерде программа кодын толық жазып орындауға, программа кодын толық жазып болғаннан кейін орындауға жіберіледі. Не, экранда көргендеріңіздей, яғни командалық қабықша беті Perl деп аталады. Ал редакторлар терезесі ол untitled деп аталады. Программаның үзінділерін эксперимент жасауға біз командалық қабықшаны қолдануымызға болады. Кез келген программалау тілінің өзінің алфавитті синтаксисі және құрылымы бар. Python программалау тілінде де алфавитінде латын әріптері, араб цифрлары және арнайы белгілер, символдар қолданылады. Ал мәліметтер құрылымына тоқталатын болсақ, сандар, негізгі құрылымы жолдар, тізбектер, корпус сөздіктер болып бөлінеді. Енді бұл сандар бізде өзінің типтері анықталған. Бұл дәстүрлі біздегі басқа программалау тілінде де қолданылатын бүтін тип, нақты тип, логикалық тип және комплексті сандарда анықталған. Сонымен қатар екінші құрылымыз бұл тізбектер. Олар өзгеретін, өзгермейтін болып бөлінеді. Өзгермейтінге жол, Unicode жол, кортеж жатады. Өзгеретін тізбекке тізім жатады. Келесі құрылымдар бұл бейнелеулер. Бейнелеуге бізде сөздік құрылым жатады. Объектілер, функциялар, функция генераторлары, әдістер, кластар, экземплярлық кластары қолданылады. Модульдер, файлдар, арнайы типтер, қосымша типтер. Осылардың бәрі біздің Python программалау тілінің мәліметтерінің құрылымдарына жатады. Бұл жерде құрылымдарды мен жалпы атап отырмын. Кейінгі дәрістерде біз әр құрылымға жеке-жеке тоқталамыз. Енді операцияларына тоқталатын болсақ, бұл өзімізге белгілі арифметикалық операциялар,
қосу, азайту, көбейту және бөлу жазылу ережелерін экраннан көріп отырсыңдар. Сонымен қатар бүтін санды бөлу және x-ті y бөлгендегі қалдық бөлімін анықтау операциялары бар. Бүтін санды бөлуге экранда көріп отырғандарыңыздай екі слэш белгісі қолданылады. Ал неге қалдық бөлімін анықтауға мына процент белгісі қолданады. Сонымен қатар дәрежеге шығарудың да операциялық белгісі мына екі көбейту белгісі қолданылады. Python программалау тілінде математикалық функцияларды қолданамыз. Бұл математикалық функцияларды қосу үшін бізде MAS модулі қолданылады. MAS модулін қосқаннан кейін біз сәйкес математикалық функцияларымызды қолданамыз. Сонымен қатар кейбір функциялар MAS модулін қоспай-ақ бірден тікелей программа кодында жазылады. Олар мына абсолют шамасын анықтау, дәрежеге шығару, div mod бүтін санды бөлудің бүтін және қалдық бөлігі және round. Логикалық мәндер Python-да екі шамамен анықталады: true және false мәндерін қабылдайды. Енді салыстыру операцияларына тоқталсақ, бұл үлкен, кіші, тең, көріп отырғандарыңыз тең емес, жоққа шығару. Логика, бұл салыстыру операциялары болатын болса, ал енді логикалық операцияларымызға жоққа шығару және немесе операторлары қолданылады. Мына жерде көріп отырғандарыңыздай синтестіктік жазуларындағы кейбір негелер операциялардың жазуы C++-ке, кейбір операциялардың жазуы Pascal тіліне ұқсайды. Сонымен қатар x элементі A жиынына тиісті операциясын және теңсіздік операцияларын қарастыруымызға болады. Енді осы мәліметтер типтеріне мысалмен қарастырайық. Егер n айнымасымен бүтін деп алатын болса, мәліметтер типтерін анықтауға type функциясы қолданылады. Python программалау тілінде мәліметтердің бәрі объект болып табылады. Объект деген сөзіміз, яғни сілтемелі тип, бұл типтер бізде класқа жатады. Орындауға жіберсем, n айнымасы бүтін, келесі n айнымалысы 100 нақты айнымал түрінде анықталса, келесі айнымалымыз мына жерде бізде комплексті сан түрінде анықтасақ, міне осы үш типті айнымалымызды біз орындауға жіберген кезде сәйкес типтерін анықтап тұрмыз. Яғни n тең 15-іміз бізде бүтін тип, 134.2 бұл нақты типке, және комплексті айнымалымыз a ның типін комплекс деп көрсетті. Яғни экрандағы жауаптан көргенді қарап отырғандарыңыздай, бұл айнымалылар бізде объект болып табылады. Жазылған кезде бүтін бөлігін бөлшек бөлігін анықтауға нүкте белгісі қолданылады. Сонымен қатар бізде жолдық тип қолданылады. Жолдық типтің мәні тырнақшаға алып жазылады. Бұнда да біз жолдық типтің типін анықтасақ, жолдық айнымалымыздың да біз объект болып табылатынын көріп отырмыз. Енді өрнектерге көшетін болсақ, белгілі айнымалыға мәнді меншіктеп жазуымызға болады және бұл екі айнымалының мәнін біз өзара алмастыруымызға болады. Мысалы, A мен мәні 100, B-ның мәні 200 болып болса, біз бұл екі айнымалының мәнін алмастырып, A түрі арқылы A және B тең BA деп жазуымызға болады. Міне, бұны орындауға жіберсем, экранда жауабы міне, мынау программа үзіндісі, мынау астында тұрған орындалған жіберген кейінгі нәтиже,
бастапқы айнымалы мәндері 100-200 болатын болса, алмастырғаннан кейін 200-100. Сонымен қатар бұнда инкрементті қосу, азайту, көбейту, бөлу белгілері де қолданылады. Мына жерде біз инкременттік қосудың нәтижесін көріп отырмыз. X-тің бастапқы мәні 5 болса, нәтижесінде 6 болады. Енді мына салыстыру операцияларының орындалуын қарайық. 34-45-тен үлкен бе деген шартты тексеретін болсақ, бұл әрине фальс болып шығады. Келесі шартымыз ақиқат, кіші немесе тең. Келесі шартымыз үлкен немесе тең ақиқат. Ал мына 65-50-ден кіші емес, бұл мәні мына теңсіздіктердің орындалу нәтижелерін көріп отырмыз. Бұл ақиқат емес. Сонымен қатар мына жерде x-тің мәні 25 болатын болса, 25 болатын болса, соған сәйкес теңсіздікті тексеріп отырмыз. Енді логикалық операциялардың тексерілетін қалатын болса, x ақиқат, y жалған болатын болса, және арманын орындаған кезде бұның нәтижесі бізде фальс болады. Ал немесе айнымалысын орындаған кезде бұның мәні тұру болып шығады, ақиқат болып шығады. Ал жоққа шығарымыз, бұл бізде ақиқат болып шығады. Мына жаңа ескертіп өтіргенде математикалық функцияларды есептеген кезде біз міне маз моделін қолданамыз. Экранда көріп отырсыздар орындалуын. Мынау S² квадрат түбірасында А квадрат өйтілген Б квадрат. Мынау біздің сәйкес бөлуіміз. Егер N және M айнымалылары 5 пен 6-ны қабылдайтын болса, сәйкес бөлу операциясын көріп отырмыз. Мынау біздің инкременттік қосу операциямыз. Енді мына жерде айнымалысы, біздің айнымалысының мәні текстік шама мәтін болсын, текстік мән болсын. Текстік мән болған кезде экранға шығарған кезде ол өзгеріссіз сол күйінше шығады. Экранда міне көріп отырсыздар. Сол күйінше мына өрнектің мәні 7 көбі қосылған 3 деп сол күйінше міне шығып тұр экранда. Ал енді текстік мән өрнек текстік мән түрінде берілсе, міне өрнегіміз текстік мән түрінде беріліп тұр. Оның осы өрнектің мәнін есептеуге бізге eval функциясы қолданылады. Әне, соңғы принттің орындалуын көрсеңіздер, а-ның мәні плюс тең деп біз мына өрнек түрінде жазып отырмыз. Әуелі мына өрнектің оң жағын сол күйінше жазып қойып, сол жағын сол күйінше жазып қойып отырмыз. Ал оң жағында бұл eval a, яғни өрнектің есептелуі. Сонымен бүгінгі біз дәрісімізді қорытындылайтын болсақ, біздің қарастырылған негізгі сұрақтарымыз айдылы интегралды ортасы, бұл интегралды ортаның екі бетінің болатыны, яғни программалық қабықша мен редактор терезесі, айнымалылар, Python программалау тіліндегі мәліметтер типтері, мәліметтер типтерінің анықталуы және құрылымдар, операциялар, арифметикалық, логикалық салыстыру операцияларының жазылу ережесін сонымен қатар өрнектердің қалай анықталып жазылатынын қарастырдық. Назарларыңызға рахмет.